а ол қажеттіік алмаған кезде жігіттер жақсырақ түсінетін шығар басқа жерді іздейді әйелі көзқарасын өзгертеді өзін өзгертеді күйеуі автоматты өзгеріп кетеді да миллиард сауда жасап тұрған компанияның иесі со бір осындайға келіп мынаы істеме мынаны істеме деген істеп сол компанияны жапты ғой мысал үшін отыз жыл бойы бір тақырыпта ұрысады өзгеріс нөл сенің өзіңді қабылдап үйренген кезде сенің минусың плюса айнланеге келеді ассалаумағалейкум ассалаумағалейкум ттв подкастын қайтадан бастап жатырмыз ә, қош келдіңіздер алейкум ассалам құрметті ттв ның сағынып қалған тұрақты көрермендері рахмет қуаныш бүгін енді бұл бұрынғы ттв енді кішігірім менің неммен басталса давай давай деймін, бұл ттв енді екінші ұзағынан болсын қуаныш мырзаның несімен басталып жатыр <laughs> бастамасымен давай мәке ә, бүгін жаңа неге ы шашымды жөндетіп келе жатқанмын ғой съемкаға сөйтсем жаңағы бір барбер жігіт екен анвар деген жігіт сол айтады ы мен сіздердің подкасттарыңызды қатты көремін дейді мен ен ғой сұрақ не үшін жалғастырмай кеттіңіз деген сұрақ болатын шығар деп күтіп бір екі жыл ма болды енді көріп кел дейді да әлі кепті да тіпт бұның соңғы несіне жетпеген ғой әлі да әл. сондықтан бір ол кісі ол анвар түсінбей қалатын болды қайтадан шығып жатыр деп ойлайтын шығар бірақ екі жылдық осындай бір үзіліс алуға тура келді бірақ екі жылдан кейін ана ыыы қайтқан малда қайыр бар деп не бар бізде мал деген бізана жануар деп айтады негізі мал деген мүлік қой қайтқан дүниеде бір береке бар шығар қайыр бар шығар деп осыны бастап атырмыз бүгін бізде і қасымызда көмекші және де бүгінгі тақырыпты ашуға қатты көмелтүсетін тайяр мырза қош көрд таяр мырза өзі өзінің бөлек подкасты бар өзі себеп салдар деген атың кім ғой аты дем мықты мықты менді өзіңіздің үлесіңіз бар ат қоюда сондықтан бүгін атасыиә сондықтан қош келдіңіздер бізде негізгі қазір бр екі классический сұрақ болады бірінші сұрақ неге үзіліс болып кетті екі жылдық дегенқайда жолалып кеттің иә қайда жоғалып кеттің деген екінші қатардан жүртін сұрақ болатын шығар құлан мырза мен мейрек іі ескендір мырза қайда деген үлкен сұрағы жауабы белгілі бір шығар негізі ше негізі ііі ттб төртеу түгел болса деген айдармен шыққан ол айдарды шыққан кезде мейрбек мырза уже подкаст түсіріп болғаннан кейін атын қалай қоямыз деп сұрағанда мен төртеуміз ғой төртеу түгел болса деп қоя сал деп қойған сөйтіп шыққан атап еді ыыы ә, негізі біздің төртеу түгел болсаның ә, шыққан жері әлі подкаст жанры енді дамып келе жатқан жалпы қазақс ютуб қаз қазақ ютубындағы қазақ ютубында жоқ еді ондай жанр интервью бар еді амандсхан бауырымыздың интервью бар еді жылқшыбай бауырымызда интервью беретін бірақ подкаст подкаст форматы жоқ алғашқы болып орыс тілді аудиториямен тепе тең бір бәсекеге түсе алатын подкаст өнімдерінің бірі болды да оның негізгі ерекшелігі мынау еді ыыы ә, контентті біз шығаратынбыз жүргізушілер контент шығаратын қонақтар келген қонақ сол контентті бір тұздық болып соған бір жақсы дәм, дәмдірек етуге ыыы ә, атсалысатын сырымбек мырза Ә, марғған аға ыыы ә, нұрлан мырза қоянбаев ә, руслан берденов мысалы қалыбек ұстаздар бар сол кісілер енді кішкене тақырыпты сол кісілерге біз бейімделсек ал жалпы басқакеқотар біздің сол тақырып өзімізге қызық тақырыптарды ашуға қатты көмектескен кісілер ағартушылық подкаст деді ғой ол сондай деп ойлаймын сондықтан да біздің енді ыы мойындау маңызды нәрселердің бірі енді мойындау деген нәрсе біз мен өзім ыыы қасымдағы сол кездегі жүргізуші бауырларыма да айттым ыы ә, біз елу шығарылым жасадық да айтатынбыз осы жер бітіп қалмаса да бір үзіліс -үз алайық бізде толығып алайық дедік өйткені оңай емес апта сайын контент беру оңай емес л елу шығарылым деген екінің бірінің қолынан келетін нәрсе емес енді негізі апта сайын а мынандай болса жеңіл болатын еді егер бір қонақ айтып қонақ сөйлетіп қойып өзің отырсаң жеңіл е басқа подкастарға мен андай бір төмендеткім келмейді енді ол басқа формат біздің формат андай біз енді өзіміз сөйлейміз сондықтан бізге демалуға тура келді демалдық Ә, білімімізді алып толықтық ә, бұл бір нәрсе екінші ттб енді бұл жерде кішкене енді зат өзгергендіктен аты да өзгеруге келеді ттб төртеу түгел -төр -төр болатын болса қазірдікі біздікі бірінші трансформация ә, ә, өйткені әр адам өзгереді мен өзгердім мейірек мырза өзгерді тәкен өзіңіз де өзгеріп жатырсыз өзгермейтін адам жоқ жа, жалпы ттб келген қонақтардың өзі трансформацияның бір бренд амбассадорлары сияқты етін трансформация деген өзгеріс қой жалпы тұлғалық өзгеріс екінші т дегеніміз енді бұл табыс енді біз қанша жерден қоғамдық әлеуметтік тақырыпты қозғасақ та негізгі біздің бағытымыз табыс ақшалай біздің ііі тыңдарманымыздың ыы оқырманымыздың жазылушының қалтасында ақшасының көбеюіне атсалысу және де бизнес енді біз ә, табыс қайдан көтеріледі бизнестен көтеріледі сондықтан да бизнес туралы айтатын боламыз осы трансформация өзгеріс туралы әңгіме болады осы подкаст барысында табыс туралы болады бүгінгі шығарылымның өзінде де мен ойлаймын керемет бір тақырыптар қозғалады ыыы және тайм кодтан жайлап қарап алса болатын шығар бұл не айтылатынымыз және де бизнес туралы да айтылатын сияқты осындай бір не біріншісі тақырып екінші айтатын нәрсе құлан мырза мен ескендір мырза қайда дегенде негізі қарап шықтым да елу да қателеспесем бір онында ма құлан мырза болған жоқ әртүрлі себептермен ол кісі жұмыстан не болды және де жете сегізінде ма ескендір мырза болған жоқ пас бастан ая болған осы мейербек мыра екеуміз екеуміз мәкең айттық мәке істей берейік деп бісмілл бастады бүгін тәке енді өзіңіз де біздің ііі қатысы қонағымыз ғой спикеріміз болдыңыз ғой енді бұл бір екінші себептердің бірі тағы бірі, е, бір босын, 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 ә ә бір да үлкен себептердің бірі мәке ол жаңағ айтқандай біз баяғыда бір компанияда жұмыс істейтінбіз құлан мырза болсын ескендір мырза болсын мейрек мырза болсын мен болайын и бізге келісу жеңіл болатын енді әрқайсысы қазір бір төбе құлан мырза өз жұмысында істеп жүр ескендір мырза өзі жұмысын істейді табу оңай емес біз мәке екеуміз көршіміз сол үшін екеуміз келісуімізг оңай сондықтан екінші наверное более практикалық жағынан сол енді келемн деп жатса сұранып жатса ол кісі халық сұрап жатса ыыы енді ол білеймін халық сұраса оқырман халық деген сөз қатт мен не ғылмаймында енді оқырмандеп айтайыншы хаық еген сөз әйтпесе референдум болып кету керек қой егер шынымен сұрап жатса ол кісілер келіп жатса ол кісілер сұанып жатса қызығушылық танытқан болса уақытымыз келісе қуана қуана ол кісілерді шақырамыз ал бүгінгі енді осы бар мен базар деген формат ыі бірақ әдемі болып алатын сияқты өйткені сағынып қалдық а әке иә ы тағы да көргеніме өте қуаныштымыз құрметті ттв көрермендері бүгінгі қозғайтын енді тақырыптарымыз да өте кеңінен болады қорқыныш жайлы қуаныш мырза екеуміздің екі жылға қайда кетіп қалдық не түйдік одан кейінгісі серіктестігіміз жайлы біраз мықты мықты әңгіме болады сондықтан соңына шейін көріңіздер соңында мықты сыйлық та бар білесіздер біз татып үнемі сыйлықты шашамыз сондықтан соңына шейін көріңіздер қош келдіңіздер біз бастадық біз бастадық мырзаға маған сол өмірімде қатты көмектескен осы жағынан и маған да ол өсуге қатты көмектесті бұрын ақша енді айта берсем өте көп оның бәрін де ттбның бәрінде алдағы уақытта ашамыз ғой сол үшін негізі осы осы нәрселер маған қатты көмектесті негізі қолдау кішірею қателік мойындау осы формат па негізгі мен түсінемін жоқ жоқ негізі просто қазіргі нәрседен айтып жатырмын да егер ашамыз ба бұл тақырыпты ашамыз десек онда ашайық несені аша берейік иә бір әдемі тақырып сияқты меніңше үлгі бол біреудің подкасына к ведущий болып кетуді қою керек еі мынау кісі бір тағы бір екі подкастқа шығатын сияқты ұнап жатыр деп қойс сұрақтары әдемі екен бұл азаматтың енді ыыы өткенде кім ы сман деген дүкендер желісінің бекарыс бауырым айтады да мәке мен түсіндім дейді да бір нәрсе өте қиын нәрсе бар екен менің жұмысымнан да деп не десем қазақтардың басын қосу дейді өйткені қазақтың басын қосу деген өте ауыр екен дейді ол кісі жаңағы анау ыыы не кезінде ораза кезінде ұйымдастырып қайырымдылықтар ұйымдастырып көбіне жүгірді да сіздерге риза болып отырмын дейді да сол жаңағы клубтар құрасыздар қазақтың бастарын жинап жатрсыздар е не деген ауыр жұмыс мынау дейді да сырттан қарасаң білінбейді и ыы ә, сол кездег негізі қуаныш мырза сол осы бәріміздің басымызды ең бірінші қосқан бір анау ә, мықтылардың ескендір бестайды мысалы мен өмірімде ескендер бестаймен бір араласып кететін адам емес негізі ше кейін кейіннен оны таныдық мысалы құланмен вообще мысалы ә, өмірде бір өйткені әртүрлі психологияны и ә, қуаныш мырзаның бірінші ең бірінші маған басынан сразу айтайын ұнаған қасиеті сені мақтаған кезде о мен сондаймын ма деп таңқалып қалдым ғой айтады мынау мәкең дейді отырды да жиырма минутта сайт жасап тастады дейді да бүкіл адамдар ал маған ол білмеймін мен оны вообще бағаламайтынмын өйткені сайт жасай саламын жасай саламын мысалы да тағы не істеймін бірдең и сен айтқан кезде ана жерде е сөйтсе мен с түсіндім ма, оказывается маған өмір бойы мен мойындай алмай қалған екенмін да и қуаныш мырза соны мойындаған кезде ең қатты бірінші ұнаған қасиеті қуаныш мырзаны мойындаған кезде е мен мойындайтын адам болды дедім да шабасың да одан кейін осы жерде қосып салайыншы бірақ мен шынымен таңқалдыным бар өйткені алдында менде енд орыс ол кезде маркетинг дейді, мен қазір ғой қазір қазақтан қасын, қазында, қазақтың қасын маркетингтің қасында қазақтың жүретіні оның біздің қосқан үлесіміз көп деп айтамын кім не десе десін ііі ә, біздің мектептің мәкең бар мен бар қасымдағы балалар бар қосқан мен, үлесі өте көп өйткені маркетингтің қасында қазақтар жүретін ол кезде ондай емес еді жылы ресторан саласында маркетингте или ол еврей етін или ол орыс етін аз аз болады или кәріс етін крк өзбек жүретін қазақ жүрмейтін қазақ болса да андай қазақтар қазақша білетін қазақ, қазақ жоқ етін сол кезде мен қасымда сонда маған кәдімгідей консультация беріп жүрген ақша алып жүрген адамдар қателеспесем сол уақытта мен жүз мың теңге ол кезде көп ақша екі мың он жылы мен ғалымжан молданазардың концертін жасайтын болдым да соған заказ берді кәдімгідей мен есімді алып кетті лп мотор деген бар етын ыыы ә, не қазір теле тіл, сияқты ғой солрде істейтін соны көріп қалғамын да ішінін соған so, біз жүз ба жүз елу мың теңге кәдімгідей лендинг развертыванные лендинг орыстардң білесіз ғой so қала айтатынынше развертуный лендинен таза деген әңгіме айтып механика деген сөздер мен түсінбеймін үш күн бойы төрт күн жүргенбіз төрт күн жүріп сосын бір кәдімгідей лендинг сонымен есімде енді сол қалып кеткен ғой өйткені ол ол қалай болады деген ғой сосын істедік қарап аттым мәкені қарамын шынмен де шынымен таң қалдым мен андай бұл андай не емес жаңағ мәкең мақтады дегенде андай андай болып қалады ғой жоқ нәрсені барып айту емесбар нәрсені барып айт жоқнәрсені қалай айтасың бр өірі қой ол оқ нәрсені барып айту а өтіреп ана жерде мен Қын мен шынымен таң қалғамн бар ғой анау ә қалай сонда мен қанша уақыт жем болып келгенмін деген ой келді да шынымен де ол кезде енді бір еврей кісі еді ұлт маңызды емес просто әшейін туралы айтып жатқанмын ғой сондықтан да біріні жеден қазақтың істегені ыыы енді екі мың он он алтыншы жыл он алтыншы жыл қай он жетінші жылдар ма оңай нәрсе емес он алты оңай о мен кеше ғана травма алып келген адам едім ғой сол қырылыпшы сондықтан мен таң нәрсе болды ол андай бір не емес шынымен таң нәрсе болды ол мен үшін е мәкең үшін үйреніп қалған бірақ мен үшін таң алым мен мысалы үшін бм деге теманы білмеймін мен мәкең айт көрсетті маған мен мен өзім бөлек әлем болып жүрген адам ғой мен сондықтан ондай инфобизнсті білмейді екенмін ол кезде не қылмайы емін сондытан да мәкеңнң рас таңғалғаным рас мәке ол жерде өтірік нәрсе емес ол бар нәрсе иә сол сол нәрселер и сені вот өмірде біз көбіміз негізі ы қазақ тілілер бағаланбай қалғанбыз ғой солай махаббат ала алмай қалғанбыз сені басқа біреу жаңағы мақтамаған мысалы менің есімде мамам жаңағыдай үнемі мақтамайды да осы тема сөйтіп енді есің жиып кішкене психологтармен жұмыс істеп келіп сұрайсың ғой енді неге осы мақтамайсыз деп ше құтырып кетесің дейді да бұзылып кетесің бұзылып кетесің дейді жаңағышы сен ары қарай ертең не істеп кетесің дейді сөйтсем ол кісі папамды да мақтамайды жаңағы и содан кейін қараймын бір күні әйелімнен де соны байқаймын да айтамын басқа жаңағы сіз айтасыз ғой әйелім мақтайды деп бүйтеді деп жаңаы мақта еп айтаы ғоімгі бізде кәдімі жұмы бар мақта дей міні жиырма минут уақытым бар кеттік ал мен мен әйелім мақтайды дейді да жаңағы мен че то мені мақтамайды да сөйтіп мен барып сөйлестім жаңағы әйеліме а сұрақ қойдым неге сен мені мақтамайсың деген сияқты ше ондай е сезім алмай жатырмын ғой деп сөйтсем ол да тура соны айтады жаңағыдай не істеп кетесің деп и мен айтамын сен мені мақтап көрдің ба ма, деймін да жоқ и мен бұзылды ма содан кейін сондай кез болды ма деймін жоқ дейді а онда қайдан келген сенде опыт деймін да что сен қазір мақтасаң мен бұзылып кетемін сөйтіп содан кейін бастап жұмыс жасай бастадық ол да біраз уақыттан кейін үйренді осын біраз талқыладық и мен сол кезде түсіндім да бізді көбінесе осындай қолдайтын мынау даже біздің тренингтерде ә, не үшін қазақ тіллердің басына қосылған бірден бір себебі біз сол қазақтарға соны бере алдық деп ойлаймын да әркім өзінің мықтысыңдар жасай аламыз қолымыздан келеді енді қанша жыл біреудің жаңа бодан астында болғаннан кейін жетіспей қалды ғой ұлт ретінде бізде сондай проблема бар да мысалы осымен бірге қазақта әдемі мақал бар да болар елдің балалары бірін бірін батырым дәр, өлер елдің балалары бірін бірін қатыным дегенше, бұл жерде мақта деп тұр ғой енді жақсының жақсысы айт нұры деген әңгіме айтады ол біздің жалпы менталитетт жо, жоқ қой ондай жамандау деген бар мақтау деген бізде бар жақсылық айту деген әңгіме енді нд рия деп айтып жатқан жоқпыз деген бар ғой көзбойшылық ол туралы емес бірақ барды бар деп айту бұл бір шындық қой шынымен де неғылмай жатқан шығар негізі іі жігіттер көреді деп ойлаймын енд әйел кісілер көрсе де оны қатты не қылмайтын шығар қатты таңқалмайтын шығар шесть базовых потребностей дейді орысша адамның өзінің қажеттілігі бар алты базовый базов кәдімгі фундаменталды соның біреуі мойындалу мойындалу мақтау ғой енді мойындалу оның біреуі сол кезде ә, бұл қажеттілік бұл табиғи қажеттілік тамақ сияқты ұйқы сияқты туалет сияқты қажеттілік кәдімгідей ал ол қажеттілік алмаған кезде жігіттер жақсырақ түсінетін шығар басқа жерді іздейді бәлкі ол спорт бәлкі ол бір дос бәлкіде ол басқа нәзік жандының қасында жүреді бұл тура сондай әйелдер де бар әйелдер бізге қарағанда кішкене андай более басы қатырақ істейтін шығар енді эмоция кетіп қалмайды да хотя әелдер эмоционалды дедіғой мен қатты келіспеймін мысалы үшін мен оған бастары қаттырақ істейді да біз енде, енді жігіттер кейде енді еркіндігі бар уақыты бар басқа бар соны не ғылып кететін шығар негізгі себептердің бірі сол деймін де өйткені осы жылулық осы жақсылықты қасындағы адамды ала алмағаны үшін деп ойлаймын мен ше ііі мақтау деген сөз айтты бет балбақ емес ол оңай нәрсе емес мен де әйелім ол нәрсені қатты не қылмайды кәдімгідей о мен жайлап алыса намет жасаймын ғой жайлап ал болмайн айтқанда мына жақты мына жақты мақта деп айтып көрсетіп тұрасың да ол өйткені ол білмейді ғой ол қалай істейтінің сондықтан да бұл мақтау ы егер шын ниеттен болатын болса бар нәрсе болатын болса ол жақындастыратын темалардың бірі мысалы үшін мен әйелің сені мақтап атса де сеің мақтап жатса сен партнерды мақтап жатсаң мысалы үшін мен менір жоқ болса мақтап жатсам менменсенен алатын нәрсем жоқ қо мақтасам мен менқт айлық көбірек алмаймын мен ондай жоқ долям көбейіп кетпейді там не бар е көп болмайды ол бір сыйластықтың белгісі ғой мысалы үшін ислам мәдениетінде хусинзан деген бар ойлану ыыы оның несі суизан жамандық ойлау ыыы құранда да айтады мысалы үшінлә дейді аңдымаңдар бір бірлеріңді деген бар да ыыы мысалы үшін хасан басиғе байланысты хасан басидің ыыы өте үлкен бір қиссасы бар бұрын хасан басии сол хосинзан туралы әңгіме айтқан ғой хусинсан деген кішкене бұл андай фахтан кейінгі бір руханияттың әңгімесі да негізі сондай бір шынменн айтып жатқан айтып жатқан шәкірттер де түсінбей атқаненді ауыр кеткен ғой ол әңгіме енді жақсы тойлау туралы әңгіме айтқан сонда бұрын қасына қарасам жаман бір ит өтіп барады екен да түрі деген быт шыт ақсақ енді кәрі ит болса керек сосын шәкірттер сұрапты ғой уа ұстаз сен мынаны қалай жақсы ойнайсың мынағын деген ғой сосын қарап тұрса ана ыр деп тұрған ғой на не қылғаннан ен тістері әдемі екен депші тістер ақп деп. болған ғой енді бұл біздің мәдениетте бар негізі қазақ мәдениеті ислам мәдениетінен қатты алыс емес қой негізі бірақ мәдениетте бар ол бізде бірақ ыыы ә, сол ойлаймын менің ойымша совет үкіметінен қалған жағымсыз әлеуметтік бір мирас ол нәрсе бір мақтауға сағң бұзылып кететін сияқты өйткені ол жерде мен ол тақырыпты көп ойландым мен негізі неге бұл құбылыс мақтау құбылысы бір жаққа кіру сияқты ұқсайды иә бір майсыз кіру деп айтып жатады ғой енді неде бір кәдімгі иә жағыну екі ауыз сөздесоай ол солай айтылады сәл мақтасаң сөйтіп көрінеді оның үстінде төменгі адам жоғары мақтаса сөйтіп көрінеді неге өйткені шынымен совет үкіметінде мен бұл өтті үлкен мен ә, не әлеуметтік құбылыс деп ойлаймын бұл нәрсені ші совет өкіметінде қараңыз жалпы баюдың екі ақ жолы бар бірінші жол бар баюдың бұл сен ә, өзіңнің ремесло дейді орысша Сен бір кәсібің болады мысалы үшін массаж ә, перде тігу камера қою бәрі өнер ғой сол шы yani, қол өнері бір кәсіп болады кәсіп деген сөз жақсы сіесі иә бір ә, абай айтқандай кәсіп қасып, бізде орысшасы ремесло бізде кәсіпті бизнес деп ғой негізі орышасы ә, ремесло оның и кәсіп қолдан бір нәрсе келеді соны шыңда шеберлік арқылы баюдың жолы бір екінші жолы бар ол ә, ә, аз ресурсқа қол жеткізу арқылы аз ресурсқа қол жеткізу деген не ол мысалы үшін билік болды ресурс аз мысалы тендерге ресурс аз сен сен бәрі кіреді аз ресурс шектеулі сен аяқта шеше аласың енді совет өкіметінде біріншісі заңсыз болды Сіз көп адам біледі ма білмеймі ма совет өкіметінде қателеспесм сексен алтыншы жылға дейін ғой мен толып жақс ғой совет үкіметі деп айтсам ба сексен алтыншы жылға дейін қателеспесем ыі кәсіп жасау бизнес жасау ол қылмыс болған қателеспесем сегіз жыл ма төрт жыл беретін болған оны Ә, ыыы кәдімгідей коммерция кәдімгід қылмыс болған ойлаңыз ә, адам ойлап көріңіз баймын деген адам о, -о бастан бар ғой кез келген уақыттан бар ғой бірінші ы адам заманнан бар бір сезім ғой бай болу сезім бүгін пайда болған сезім емес қой ке қазақтар отырады бір адам отырады ойлаңыз так қалай мен бай болсам болады дейді сөйтеді бай болсам а бизнес жасауға қан болмайды қандай вариант қалады екінші қандай вариант қалады көтер неде өзінің қызметінде карьерадан көтерілу көтерілген сайын сенде ресурсқа қолжетімді бола бастайды көтерлген сайын ол е тендер демей қой қояық жаңағы ол кезде не болды ғой магазин ширпотреб жаңағы нелер ал, алуға басқалар алмайды ал колхоздың басқа алады енді ол жерде бірақ нормальный жақсы елдерде меритократия деген бар меритократия деген ол сенің қызметіңе анау еңбегіңе біліміңе қабілетіңе сай көтерілу ол меритократия дейді ал ол жерде меритократияның орнына енді адам жақындарын істейді қайдан тартады өзіне жақын адам ал жақын болудың жолы қандай болған ол кезде жаңағы жағымпаздыққа келеді сол үшін сен жағымпаз болсаң сенің көтерілу шансың көбірек ең қызығы көтерілу деген сөз орысша подниняться дейді ғой білесіз ба тек қана ә, осы снг ның елдеріе ғана бар мс түркияда мен түркияда оқығанмын ғой көтерілу деген сөз жоқ ондай ол бір иерархия туралы айтса да ол министр болды анау болды деп айтады деген ондай понятие жоқ европада жоқ америкада жоқ ондай не ол біздің осы жерде ғана бар өйткені көтерілу қайтадан айт ол баюдың жолы көтерілу бізде көтеріліп кетті деген сөз байып кетті деген сөз ғой а негізі көтерілу деген сөз ол иерархия мен билікпен көтерілді деген сөз ғой негізі өйткені неге і сссрдің кезінде кәсіп арқылы өзінің шеберлігі арқылы көтерілу мүмкін мүмкін болмаған ен пари пахи боса да солайайлықты аласың мықт массаж болса солайайықты таласың болды көтермейсің сен сондықтан да мен ойлаймын осы SSR ден келген ііі ә, осы бір жағымсыз ә, тенденция бұл әрбір мақтау көтерілуге жаңағы жағымпаздануға ыыы ә, жаңағы ә, кеше бір не, бір не көргем ғой жаңағы вайн енді майсыз кіру деген сияқты әңгіме ғой ондай нәрсе жоқ қой негізі бар жақсыны қайт, біздің мәдениетіміз айтады жақсының жақсылығын айт нұртасын біздің дініміз айтып жатыр жақсы ойла деп иә ол жақсылық жай анау жақ андай сөз бар жақсылық айт немесе аузын жап деген андай сондай бір суз дейді аузын жап дейді жақсылық айт деп сондықтан да бұл біздің шығыстық мәдениетке ешқандай қарама қайшы нәрсеемес жаңағы мейрбек мырзаны мақтауым ал бірақ мына жақтан келсең сондай проблема туады сондықтан да мен мен ойлаймын осыдан қалған нәрсе негізі осыны бір жөндей алу керек деп ойлаймын ше жақсылығын айтып мақтай алу бұл бір қоғамда на социальной одобряние деген сөз бар орысша Өн қоғамның қабылдайтын бір нәрсесі болу керек та ол андай бір прикол ұстайтын жағымпазаам жатыр деп емес кейбір кезде болады енді өзімізде жоқ қой кейде эмоция до того сондай риза боласың адамға бетіне мақтап айтқың келеді иә ұстаздарының алдынан енді инфобизнесте уже келгенде көріп отырмық қой ал сол мақтап жатса как будто тегін бір несін алып қалғың келіп тұрған сияқты бо көрініп қабылдап қалады шынымен де сол сезімде шығар сондықтан мен ойлаймын осы нәрсені не бір негізі бір қарау керек та жақсылықты айту да бір өнер деп ойлаймын менің ойымша енді мен соны кейін өзіме сезіле кере уже түсіне бастағаннан кейін шыныменен уже ыыы ә, нәтижең ә, ә, де күшейе бастайды екен яғни адам саған сенген кезде сен мойындаған кезде саған жақсылық айта бастаған кезде ол тек қана не емес бағанағы ә, төмен немесе жо, жоғарыдан төмен де ол мысалы егер қызметкеріңді жақсы маманды мақтасаң ол да ашылады да? и вот осының арқасында мен ойлаймын маған келесі деңгейге өсуіме ашылуыма одан да қатты ашылуыма ең үлкен қатты әсер еткен бірден бір себептердің бірі осы бағанағы и мен өзімді сол ортада еркін сезіне бастадым мен сол ортада уже ыы оған дейін енді оңтүстіктің жігітісін мысалы мен шынымен румиға келгенге дейін қазақша компания жоқ деп ойлайтынмын алматыда қаза тілді компания деп келем бәрі официанттар қазақша сөйлейді музыка қазақша кірсең сәлемдескеннен бастап қазақша сол кезде түсіндім да мен өзімді еркін сезіне бастадым опа міне нағыз осы жер екен ғой деген сияқты сен бағаланасың а бізде егер ол мақтамаса адам қалай дұрыс екен дұр, бағыт енді өсіп келе жатқан маман қалай түсінеді оны мен дұрыс келіп жатырмын ба ұыс келіп жатырын ба еген сияқты қ не бар ғой классикалық не жаңағы кнут и прямник деген сияқты ғой сен оны қамшымен жаңағы не дейді ғой печенье деген сияқты әңгіме ғой ыыы сен оған мақтайсың сол кезде дұрыс деп ойлайды немесе ұрсасың болды ғой адамның вообще ориентері қызыл жасыл деген сияқты ғой енді қалай түсінеді егер ұрыса берсең мақтамасаң онда адам қалай болады ана бір бұл жерде ені кітапты қойса болатын шығар не рыить не рычите на собаку деген кітап бар қиын кітап енді түсіну қиын бірақ оқып көрп көрсе болатын шығар ол жерде осы позитивный подкрепление дейді онышы жақсы бір позитивті қолдау өте маңызды нәрсе мысалы үшін сен бір адамға ұрысқаннан гөрі дұрыс жасаған жерін мақтап жіберсең сол күшейіп кетеді автоматом күшейеді и және де ең қызығы мысалы үшін мақтаған адам жағымпаз деген қоғамда деп отырмық қой д біз енді қоғам мүшесіміз ғой менде андай болатынн мысалы үшін мейірек мырза ііі оны бірақ боландай душевный кезде болатын әңгіме ғой бірақ мысалы үшін басқа бір адам мақтаса баяғыда бүйтіп қабылдайтын қазір олай емес бірақ қабылдайтынмын мынау да жағын баса жатқан шығар деп ойлайтын тура сол әңгімені мен жоғары адам айтса артем айтса мен мақтап жатыр деп мақтайтын сондықтан үлкеннің кішіге бұл жас болсын иерархия болсын қызмет болсын бар ғой өте маңызды деп ойлаймын ол мұқтаж деп ойлаймын ше мақталуына өйткені тура сол адамды тура сол сөзді одан условно деп адам айтса дәреже жағынан емес білім жағынан ә, жол жағынан ше оны шынымен жағымпаз сияқты қабылданады да келісесіздер ма жоғары адам мақтаса тура сол сөзді айтса шын қабылдайсың иә мәртебе болып қалады әңгіме сол сөз сол контекст сол контент сол сондықтан да жоғарыда тұрған адам жасы болсын жолы болсын қызметі болсын төмен адамды мақтау менің мен ойымша өте өте біздің қоғамды бір сауықтыруға қатты үлес қосады деп ойлаймын енді ыы ә, көбісі ойлауы мүмкін ә, мақтау деген кезінде әй әйтеуір айта беру жаңағы ойбай красавчик ойбай не ол емес енді ә, мысалы мен кейде қуаныш мырзаның былай айтамын да ә, а сіздің күшті неңіз бар еді мақтаған кезінде ол айтасың да міне мына жағы ма, мықты қуаныш мырза мына жағын бірақ мына жерді дұрыстасақ болады екен дейсің да иә бізде деген көбісі жаңағы келген кезінде даже критика айтудың өзін дұрыс білмейді да Бұл был анау бетіңе айттым деген бір күшті нәрсе барды. Жаңа да батысын, бар да біреудің жаңағыдай майсыз кіріп ватрсың кей бетіне айту деген ана екі әлем бар да мына жағына мқтап ватсаң йкеттің иә айтсаң ана бетіне айту керек деген бетіне айтып айтып тастадым деген ше и ол ол нәрседе де ол ә, мынандай ғой мақтау мен екеуі ол өте андай сезімтал нәрселер ғой екеуді де екеуде, әсер етеді мысалы нәзік нәрсе да мақтаған кезде де ол дұрыс айту бар шынымен өзі де білетіндей бірақ анаған да қатты тигізбестен себебі мысалы мен ө, бұрын мынандай едім да бастық мен ондайға өте сезімтал адаммын біреу жамандап жатса мен мүмкіндігінше өзімнің табиғатынан қате жібермеуге тырысамын өйткені сондай бір не келіп қалған бұрыннан қате жіберсем тай жіберген ба сондай иә и соған жібермеуге тырысамын бірақ маған біреу айта бастаса қатты айтса мен болды анаған ашуым келеді ша а егер маған әдемілеп айтуды үйренсе мысалы сыпайы біреулер күшті айтады қалай ол мысалы әдемілеу деген жаңағы сияқты ғой мысалы ыыі бүгін қуаныш мырза мысалы вебинар өткізіп жатыр мысалы да сен сезіп тұрсың что қуаныш мырзаның көңілінен шықпады ол вебинар сен келіп алып қуаныш мырза вебинарыңыз онша емес болды деп айтпайсың ешқашаншы ол и ол біліп тұр онша емес болғанын yeah, сен одан бетер yeah. оны ұрып қазір ары қарай кіргізудің қажеті жоқ қуаныш и э, бір екі плюстарын айтасың не қандай плюс болды бұл жерде деталь айтасың андай деталь фантастика мықты болды деген әңгіме жоқ ол сен мықты болмайдыыңа сенбейсің ғой сен иә мысалы үшін жаңағы қалай мүмкін мына жері мысалы мына жеріңіз ұнады мен анау контент жағы күшті болды деймін мысалы мысалы контент жағын күшті алып келдіңіз да вот продажаға келген кезінде чте то бірдеңе иә не істе болып қалды мына жер не болып қалды қуаныш мырза деймін да мысалы сұраймын өзі айтады ол иә д қуанш мырза айтады иә шынымен сол жерін білмеймін әдемі келдім да ана жерден келген кезде бірдеңе ойлап қалдым и ол ашыла бастайды уже вот давайте келесі жолы осыны дұрыстап жіберейік деймін и ол уже анамен кетті ана проблемамен ше ал шығып алып қуаныш быра шыны онша болмайды да деп отысаң бұл кісі и так біліп отыр сенімен сөйлескісі келмейді телефон шұқлп шұқалп кетіп қалдыары қарайш и оны мен өзім сезімтал өзіме әсер еткендіктен и мен де уже түсінемін да басқаларға и көп байқаймын мысалы үлкен кісілермен жұмыс жасаған кезінде осы жағына кішкене мән берілмейді да ол и ол біліп тұр адам оған қазір поддержка керек болып тұр вот мысал осылай болады ма осылай мысал менына осыған қосылайыншы негізі мақсат өте маңызды да мақсат деген үлкен үй соғу ондай мақсат емес кез келген жасап атқан әрекетінің мақсаты болу керек негізі мен мақсат кеше менде ә, бір азбор отырда бір кәсіпкер келді мен дейді да е отыра алмаймын үйде дейді мен обязательно бірнәрсе істеуім керек дейді да обязательно әрекет жасауым керек дейдін да де, сосын айтады олдайым, да әрекет деген не ол десем бірнәрсе істеу мысалы үшін айтамын да әрекет болу үшін мақсат шарт па саған деймін ғой жоқ дейді енді ол ндай ішіне ойын айтып жатыр да анау н емес ол л дұрыс емес жауап екенін біліп тұр ғой бірақ өзінңішіндегі сезімін айтып жатыр да жоқ как будто жоқ керек емес сияқты да мақсат әрбір әрекеттің мақсаты болар негізі логически қарасаң әрбір әрекеттің мақсаты бар құдай бұл дүниені жаратқан кезде де әрбір там құрттың да мақсаты бар жаңбырдың да мақсаты бар деген си мақсаты бар ғой енді негізгі біздің біреуді сынаудағы мақсатымыз төле би айтпақшы сұраудың үш себебі болады дейді ғой біріншісі жауап алу үшін екінші білім тексеру үшін үшіншісі сынау үшін дейді де жауап бере алмауйтындай қылып жауап не ғо сұрақ қою да біздің негізгі ііін і сынау дейміз ғой сынауымыздың жөндеуіміздің деп айтайықшы жөндеуіміздің мақсаты келесі жолы ол нәрсе қайталанбауы мысалы үшін ұрысуды сол үшін ұрысамыз иә там айқайласқанда болмаса бір хат жазғанда кері байланыс берген кезде енді қарап көрейікші осы менің жасап жатқан нәрсем шынымен анау дұрыс емес нәрсені тоқтатады ма әлде әлі жалғасып келе жатыр ма қарап көру керек та егер шынымен сен балаңа болмайды анау болмайды деп жатсың н нәски кимейсің нәп нәски кимейсің деп айтасың он рет кидің айқайладың ұрыстың он бірш рет әлі нәски кимей жатса демек схемада бір қателік бар иә онда көресің онда айтасың балам давай онда отырайық давай лист қоямыз уже сен анау оның ненің жасаудың мен айсұлтан балам сондай ана енді өзім сияқты кішкене алаңғасар деп атйқшы кішкентай кезіне нау сдг дейді ғой синдром дефицита внимания бізде дефицит внимания десе как будто оған вниманиежетпй қалған сияқты ойлайды ғой негізі ол емес ол ана фокус жоқ та енді ол нормально әлгі неде ұмытып кете береді ше айтамын балам енді сенің жұмысың отыра кел бірге жасайық не жасаймыз чеклит жасайық осы чеклипен шық сен енді ана матчқа барса соны ұмытып кетді анау ұтп кетеді он мен жиырма рет айтқамын жирма рет қайталана берді ойландым да ч т мен ен дұрыс емес ес деп да сол сияқты анау сынаған кезде де вебинар болсын басқа болсын мақсат оны түзелу болатын болса егер сынағаннан ол қашып кететін болса ол сен мақсатыңа жетпей қаласың ғой иә и сондықтан осы сұрақ қою керек те менің мақсатым не негізі там әйеліңе ренжіп жатсаң мақсаты не ма? оны қайталану бол ма онда ойланып көрейік оның басқа жолы бар шығар е бір рет айтып көр өтіп кетсе жақсы менде подозрение бар өтпейді ол ол <сум> қайталанады қайтадан сондықтан да осы бір нәрсені ұмытып қалатын сияқтымын мен өзіме қатты не қатты көмектесген нәрсе сол да мақсат не өте күшті нәрсе айтып отырсыз шыныменен ыыы ә, біз көп жағдайда егер сен оны жақсартатынға көмектеспесең оны не үшін айтып отырсың да оны егер сен ол ары қарай ерсең ол одың дамуына әсер етпесе не үшін айтып отырсың мысалы бізді ттб ға келген кезінде қонақтарды ашуға тырысамыз әр қонақ келген кезде бағана айтып ватсыз ғой шынымен ашылады бізде маған басқа көптеген бар енді біраз ютубтағы ә, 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 сұхбат алатындар ә, ә, өх... Ө, ә, жоқ себеп салдар сізді ашасыз ал басқа бір екі нәрсе бар қазақтың артын ашып ананы жерге түсіру мақсатында жасайды да көріп тұрасың да ананы деген минустарын көрсеткізіп одан бетер ей халықтың алдында жүрген адам ол бекер адам емес ол әйтеуір еңбегімен бірден жетті қазір сен оны кез келген адамның ол қассаң любой нәрсені ашуға болады оны жаңағы неше түрлі психологиялық қулықтармен ананы вообще төмен түсіріп жіберуге де болады бірақ ол мақсат не сол ма сенің мақсатың адамдардың көру тек қана қаралым жинау ма негізі ал біз керісінше көтеруді кішкентай ғана өзіміз аз ғана халықты егер көтермесек қазір бағанағы сияқты қазаққа мақтау жетіспей жатыр бір бірімізге үлгілеп үлгі жетіспей жатыр да мысалы бизнес саласында жаңа ғылым саласында егер осындай лидерлар көбейіп кететін болса сол кезде ел көтерілетін еді мен сөйтіп ойлаймын сондықтан көтеріліп келжатқан адамды ол көмектесу керек та оны дұрыстап уақытылы айтылған сөз болмаса уақытылы айтылған мақтау болмаса ол өзін қалай табады қалай дамиды деп ойлаймын мен менде таныс бар да ерлі зайыпты әпкемізді туысқанмыз деп айтайыншы енді сөйтіп қояйын енді алыстан бір үйленгеніне бір отыз жыл болған шығар енді қайн танимын енді араласамыз ен ді білеміз ендіі жақындығымыз соншалықты біздің көзімізше ұрысуы мүмкін де екеуі сондай жақын адам ғой енді бір отыз жыл болды ма ұрысуының негізгі себептері жетпіс пайызы киімнің ана а күйеуінің киімі онша емес вкус жоқ деп айтатын шығар екіншісі бір орынсыз қылық жасайды деп айтайықшы отыз жыл болды өзгеріс ноль білесің бір тақырып бір тақырып күйеуі әлі жақсыап киіне бастаған жоқ бір қатты орынды сөйлей бастаған жоқ міне отыз отыз оты жыл бойы мен алтыда ба көзі туған кезде примерно көріп келе жатқан есем отыз жыл бойы бір тақырыпта ұрысады өзгеріс нөл менің ойымша бұл жерде бір нәрсені өзгерту керек егер ниетің адамның жақсаруына септік қосу болатын болса егер сенің мақсатың ұрысу болатын болса е, дұрыс сонда кейбір адамда бар действиельно ұрысу бақыттың формасы енді ол проблема жоқ ода а бірақ енді енді бұл жерде мынау бір нәрсені қабылдау керек та басқа адамды өзгерте алмайсың мүмкін емес ол адам өзінің құдай оның жүрегіне бір нәрсе сеппей жүрегіне салмайынша адам өзі бір басына тимейінше деп айтайыншы көріпті ғой талмен кочингте жүрген жігіттерді көресің қыздарды көресің ана анау бір екі жүз елумен поворотқа бара жатады да айтасың ана жақта поворот бар қазір тоқтат скоростыңды кіре поворотқа сеймей қаласың десең жоқ басады барып в лоб ғой ғойн жүріп тұрған бизнестерін быт шығарады миллиард сауда жасап тұрған компания иесі сон бір осындайға На, келіп мынаны істеме мынаны істеме деген істеп сол компанияны жапты ғой мысалы үшін онда көп та ондайлар шы енді сондықтан да біреуді өзгертемін деген бір ниеттен бас тартқан нервіңді тыныштандыратын шығар деп сонсн инсайт келді жаңағы отыз жылдық қарап шы отыз жыл бойы бір тақырып енді не деген ұрыс анау енді ананың да сөзі бітпейді екен мынада да нерв енді айтып бір ажырасып түну керек қой логичеки жоқ жақсы көретін жақсы көретін формасы ма деп қоямын екеуін мен ыыы осы нәрсеге қатысты ыыы сіз бір бір танысымды айтып едім ғой ыыы ішетін күйеуін өзгерткісі келеді деп ше сол кезді айтып атіңіз ғой күйеуінең не жұмысы бар бірінші өзін өзгертсін деген сияқты ең бірінші бәрібір айланып келген кезде өзімізе келіп тіреледі екен сол ситуацияға деген көзқарасына егер көбінесе байқаймын сол кезде әйелі көзқарасын өзгертеді өзін өзгертеді күйеуі автоматты өзгеріп кетеді да или керісінше күйеуі әйел сияқты иә иә керісінше егер вопрос кімде өйткені біреуге саған ұнамай жатар ғой бірдеңесі мысалы и сол нәрселер ыыы ә, қазірде мысалы мен түсініп жатырмын да егер менің өмірімде бір нәрсе қайталана берсеңіз сіз айттыңыз ғой мысалы айсұлтанға айта беремін бірақ өзгеріп жатқан жоқ сіз іздендіңіз ғой мүмкін мәселе менде шығар бірдеңе әрине дұрыс емес беріп жатқан кейде біз де мысалы ойланып көрсек жақсы да егер көп мысалы табысқа қатысты болсын ол қарым қатынасқа қатысты болсын бірдең өзгермей жатса ол мәселе менде шығар деп мен қазір енді білмеймін жасың келген сайын ба бірдеңе болмай жатса мен белгі деп қарайтын болдым өзі ішкімеімші қайда бара жатырмын өзі или uh -huh. мен қай жағынан мен нені дұрыс істемей жатырмын өзіме стрелканы сіз айтпақшы екінші болмада өзіме стрелканы бұрдым әлем өзгерді да өйткені мен қазір соны түсініп өзім ә, не сабақ бергісі келіп жатыр болмай жатса мысалы жоспарлаймын мына айда мен мынаны жобамен мынанша тапқым келеді деп қоямын да болмай жатыр опа значит мен не істедім нен дұрыс жасамадым и мен соған қарап содан кейін бастап стрелканы бұрған анализ басталды менде анализ жасауды үйрендім несін үйрендім деген сияқты ғой и вот біздің өмірімізде де ә, көп жағдайда осыны үйреніп алғаннан кейін ә, бағанағы не үшін жаңа да, мақтауды айтып жатырмыз не айтып жатырмыз шыныменен ыы ә, бізде қазақтарға әсіресе мына кәсіпкерлікте жүрген қолдау жетіспейді ол балаларына қатысты болсын ол жаңағы күйеуіне қатысты болсын ол әйеліне қатысты болсын егер қасында қолдау деп ана бұрын айтады ғой мықты миллионердің еркектің қасында мықты қолдайтын әйелі бар деген сияқты тура сол сияқты кез келген салада сол да бағана партнерство дәл сондай мықты қолдайтын партнерың бар болды сен шабасың мықты қолдайтын әйелің бар сен шабасың деген сияқты да мен соған сенемін қазір анау аң айсұлтанға байланысты мысалы үшін мен ыыы мен өзім енді мамандығым клинический психолог болғаннан кейін мен ересектермен жұмыс істеймін ғой балаларға неге енді айсұлтан балалардың үлкені болғаннан кейін енді не ғой жаңағы переходной возрастқа енді кіріп келе жатыр моргать етіп келе жатыр сонымен менде мария свет деген үлкен нейрофизиолог бар сосын сол кісімен екі сағат о, жалпы төрт сағат мен одан консультациясын алдым осы тақырыптан кейін қарадым сөйтсем айтады қуаныш дейді анда темянная кора деген бір артта артта баста темянная кора деген болады темянная кора дегенде образдар пайда болады мысалы үшін жаңағы мына кофені күйдіріп алсаң ыстық деген осы жерде пайда болады қатты суық жұмсақ жазыл көк деген мына көріп жатқан сәрңіз образ осы жерде пайда болады сөйтеді да ода предфонтальная кора деген бар басымызда оны нейрокортекс дейміз ол ойланып аналитика жасайтын жер сөйтсек балаларда ол 10-15 жасында негізі е он сегіз жасқа дейін қалыптасады екен оны ақыл жоқ деп айтамыз ғой мына екеуінің арасында байланыс пайда болады сөйтсем мен балам ол еі күндік, күнді жоспар істей алмайды екен ғой түсініңба оқыған кезде кейін кейін керек болады деген түсінбейді екен байланыс жоқ онда алыс периодқа ол байланыса алмайды тіпті үлкен адамдардың өзі үш айдан кейін пландай алмайды ол ми оны қатты не қылмайды ол нормально связь жоқ та сөйтсе айтады жаңағы мария жаңағы мен конслтацяда ғылыми менің жетекшімін ғой бір қуаныш дейді сен

мама дейді иә қара бірінші образ пайда болады одан кейін мама сосын қарасам бір мужык жүр келіп кетіп жатыр анау мынау ке мамаан кейін бетін сүйіп қояды көтеріп қояды кім папа дейді иә бірінші образ пайда болады одан кейін сөз пайда болады ал дайындал оқы қарамайсың ба ертеңеең мақсат деген сөзді қара образ жоқ бірінші ат пайда болды ат пайда болады түсіндің ба ана байланыс құра алмай қалады да ты дайындал деген сөзді көрсет дейді ол қалай екенін көрдің ба дайындал деген андай кешке қарай сағат тоғыз болады қарайтын сағат тоғыз болады барасың да киімді даындайсың ертең дайындау деген не ол м наы білесің мына жаққа балаға сйтіп көрсу керек та мына мына маймылға көрсеткен сияқы да міне мынау былай мынау былай деп көрсетсін оны дрессировкаға анау жаңағы кітапта әдемі негізі не ричи собаку деген мықты кітап бала тәрбиесіне байланысты оны көрсету керек аяқ аяқкиім сүрту деген сүрт деген сөз жоқ ол түсінбейді түсіндісыз ба оны көрсету керек мін мына оқиғаның аты сүрту түсінікті ғой иә сондықтан да айтты да қуаныш бүйтіп айтты маған ты не можешь заставить ребенка делать то что не можешь заставить заставитьеб сделать самому деді өзің істемейтін нәрсені біреу ке істете алмайсың дейді балаңа тем более а бізде керісінше болады мен істемей ақ қояйын мысалы үшін балам жаңағы футбол ойнайды ғой мәкен футболды спорт жақсы көледі ғой енді ол ақта әдетте мынау нелері буында буындарында негізі проблема болады соны балаға жаңағыдан кейін түсіндім буын балам кейін өскен кезде буындағы проблема ага, бол түсінбейді сен жоқо о өскендегі деген сөз жоқ понятие жоқ <Sess> деген жоқ сөйтсем не қылдым колонетика деген бар нелер темам бар айттым балам аптасына біре, біре. Біре біре кізі, біре кізі бір рет екеуміз сабаққа бірге жазыламыз маған да керек ол саған да керек ол кейін тү уже бәлкім бір жыл екі жыл барғаннан кейін өзі ол үйреніп қалады дағдыланып бара береді да мен көрсетуім керек да қалай болатынын оныңшы әйтпсе барып кел десе әңгіме жоқ ол түсінбейді екен да сондықтан маған мысалы ана осы бір кішігірім конфликт маған неге алып келді да осындай мен мына нәрсені түсіндім да ә, біз бір әрекеттен екінші шанста бұл туралы көп айттық қой сенің сеніміңәркет әрекетің сенімнің справкасы мен оны ұрысып жатқаныма қарағанда қарап отырсам как будто б отыз бес жасар мен оқушым ұрысқанда ұрысам да онышы ал он бірде түсінбейді сондықтан да мынау ол конфликт маған ары қарай мен білім алуыма алып келді консультация алдым сөйлестім неқылдым одан кейін барып ыы ә, осындай бір тұжырымға келдім да қатты ә, қатты пайдалы болады маған мысалы қараңыз сіз ә, балаңызды қазір зерттеп жатрсыз иә яғни yeah? yani, біз зерттейміз адамды балам мынандай бар мына жағынан мықты мына жағынан әлі әлсіздеу мына жағы әлі дамымаған жоқ мына жері дамиды ертең деген сияқты дәл сол сияқты негізі өмір бәріміз бір бірімізді танудан тұратын иә yeah, иә yeah, иә yeah. мысалы мен тайыр мырзаны танимын мнені танимын и мен өмірім жаңа ойланып отырмын да қай уақыттан бастап мен адамдарға былай тануға ұмтыла бастадым депші мен айтып едім ғой мысалы оңтүстіктен шымкенттен көшіп келдік алматыға и мектеп өте көп ауыстырдық өйткені квартирада көп тұрды та ауыса бердік сөйтіп ауыса бересің и мен ана жерге әр мектеп ауыстырған сайын төбелесе беріп шаршап кеттім өйткені барасың міндетті түрде төбелестіреді жаңағы кім бірінші адаман екінші адаман и мен уже бара салып анализ жасауды үйреніп алдым тыныш отырамын да кімнің кім кім бірінші атаман кім екінші атаман кім қандай кім не істеу керек и одан кейін мен тура сол қабілет мектеп ана жұмысқа келген сондай болды <então> бастық <denial> екінші кім қалай сөйлеу керек не істеу керек қалай не істеп жатыр и осы нәрсе кейін қарасам оны қазір енді одан кейін өзіміз компания ашқан кезде мамандарға келді да мамандарымыз қандай себебі бүкіл кәсіпкердің мамандармен проблема бар да ол семьясында әйелімен проблема болса ата анасымен несімен жұмыста мамандар бар анау мені түсінбейді айтқанымды орындамайды деп енді сөйтіп ойладым да біз балаларымызды зерттейміз неге мамандарды зерттемейміз и оның психологиялық тесттер бар жаң галло тесті бар деген сияқты осы тесттерді кішкене түсінгеннен бастап өмір жеңілдей бастады да а ол мынандай екен ғой сол үшін оған да, ренжімесең де болады екен ғ өйткені оның табиғаты сондай Құртқын, кезінде, декенде, ол өйткені шешім қабылдаған кезінде былай ойлайды екен да ол ыыы психотипіне сәйкес несіне сәйкес и ол маған шынымен өмірде ең бірінші біз көбіміздің басты неміз бір бірімізді түсіне алмағандықтан ғой сондықтан балаңды қалай зерттейсің өмірде де егер кәсіпкер маманын зерттесе жақсы болады екен жаңағы мамандар өз бастығын түсініп алса жақсы болады реніш азаяды екен да мысалы өмірдегі гармония болады иә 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 бое ал егер онсыз пока өзіңнің миыңдағыдай мен сондаймын неге бәрі сондай емес дейтін болсаң ол кезде ойбау енді оның артында тұрған үлкен бір не бар ғой ә... ыы сіз айтып тұрған нәрсеге ііі ә... есік no. моса, жүр, но ол мынау бір бөлме деп алатын болсақ жаңа сіз айтып тұрған ана жақта жүр мына бөлме деп айтатын болсақ ол кіретін есіктің аты мынау басқа адам мен сияқты емес ондай болуға міндетті емес и мен білмеймін ол адам қандай екенін міне осы бір ііі ә, тұжырымдама қабылдаса ол өмірде ол екінші есікке ашылады ал ол білем жауапты понятно ол жаңағы тараздыкі ол, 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 ол шымкенттікі ол найман тол бірнесе, ол бірнәрсе ол орыс ол, ол қазақ деген әңгімені өзін істеп клише дейді ғой қойып мәке л ол бөлмеге кіре алмайды ол ол бөлменің есігін атып білмеймін деген имам азамң жақсы сөзі бар дейді ілімнің жартысы білмеймін деп айту дейді білмеймін деу ілімнің жартысы бір күні имам малик қателеспесем ә, имам маликтің сөзі имам шафи деген бар біз төрт мазхаб бар ғой енді хамбели ханафи ә, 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 малики малик и шафи малики имам малик, малик шафидіңге бір күні қырық сегіз сұрақ қойған ғой енді әртүрлі тақырыпта қырық сегіз сұрақ соның отыз ма алтауына ма жауап берген ғой қырық сегіз сұрақтың отыз алтауына мен білмеймін жауап берген жетпіс ол бір үлкен мазхабтың имамы да білмеймін вот мен соңғы кезде маған мен осы екі жылда не сұрасаң қуаныш вот нені түсіндім десе бар ғой мен білмеймін деген сөзді шынайы ниетпен қоя аладым деп ше шы. білмеймін шынымен мен, мен думаның басына не екенін білмеймін мына камера қалай екенін білмеймін а мен баяғыда білмесем де білетін сияқты түр жасап алып жүретін едім да ештеңе көбмесе білетін едім мен әңгіменің ашығы д андай жеме жең келгенде енді бес минут сөйлесіп бердім любй тақырыпта айтыс болса айтыс қолөнер болса қолөнер мәдениет тарих не жоқ бітеді кейін бітесің ғой енді құрсын менің мамандығым ол емес қой енді сондықтан ыыы менің түсінгенім білмеймін деп айту ал білмеймін деп айту үшін бар ғой ол дух керек оған ойлаң бір маска жасап алғансың білемін деген білу керек деген маска жасап қойып берген бізге кәсіпкер қалай білмейсің сен жұмысыңды мәссаған қалай вебинар қалай білмейсің қателік бар ғой мысалы үшін шеберліктің шыңы жоқ қой шакулин деп айтпақшы бір подкаст болды шакунин деген иә сондықтан ыыы білмеймін деп айту менің өмірімді қатты жеңілдетеді бар ғой қарап отырсаң қиналды қиналу қиын болу керек еді білмейтін адам қалай қиналу керек еді ғой ал бірақ маған бар ғой рахат мса білмеймін деп айта салушы артық нәрсенің бәрін алып тастайды вообще бар мен оны оны қаралдауға қаралдау міндетінен құтыласың да мысалы үшін шынмен тайыр мырзаның басында не екенін мен білмеймін шынымен де бар ғой білемін деп ойлағым келеді бірақ білмеймін негізі анау мәкеңнің басында білмеймін әр адамның думанның басында қиял бар екен ен әрине қалайтаын бұл тура мен ойлағанда ойласын мен ойлағанда жүрсін мен ойлағанда мақсат болсын депші бірақ оның өзінің несі ғой өзі қиялы бар ғой білмеймін ше сондықтан менің ойымша анау енді ол келесі миссия деген тақырыпта айтатын шығармыз бірақ білмеймін де деп айту ғой иә мен өмірімді қатты жеңілдетті осы сұрақ қояйын деп отықанмын нег сон с сезіп отырсыз мені білмеймін білмеймін деп біліп отырсыз мәке сізге осы екі жылда не түсіндіңіз қуаныш мырзаның түсінгені білмеймін де қуаныш мырза ана тақырыптан шықты ғой енді ә, этап этапымен келіп енді көп нәрсе түсіндім ғой ә, бұл жердегі неге қатысты түсіну керек өзі өмірдегі инсайттар деп жатрсыз бай қазір айт салсам ені өтірік болып қалатын шығар анау мынау десем ол сұрақтың өзі кішкене қиын екен өзгеріс па не түсінгенін білмеймін десең й қазір нақты айта амаймын әр тақырыпқа байланысты ғой иә ақшға байланысты мысалы үшін мен өзің түсінген нәрсені бі әкеңенді пока ойлан тұрсың деп қояды соңғы уақытта соңғы мен соңғы екі соңғы жылдың басынан бастап деейші жылдың басынан бастап жай жай бастадым соңғы айларда күшейді бір қателеспесем жүзге жүз он ба жуық адамға мен жеке разбор жасадым әртүрлі форматта әртүрлі бағада әртүрлі ыі ә, деңгейдегі адамдарға соны түсінгенім мынау менің бұл бұры қатты көмектесті құдай қаласа біздің келесі ә, біздің клиенттерге де қатты көмектесетін шығар мен өзім солай болған сол үшін қатты ренжімеймін ол кісілерге бірақ ыы неп айтайын да өз адамдар өздері көретін шығар былай ойлайды да көп адам менің қолымда ақша аз қолымда ақша аз оның себебі мен табысым аз қолымдағы ақшаны көбейту үшін табысымды көтеру керек осы идеямен жүреді көбісі егер шынымен үш жүз мың бес жүз мың табыс табатын болсаң рас әңгіме енді жетпей қалуы мүмкін негізі жеткізуге болады бірақ жетпей қалуы мүмкін ал бірақ сен уже бір миллион екі миллион теңге табатын болсаң сенің қолыңда ақша қалмай жатқаған болса ол табысқа табыстың мәселесі емес ол ол сол ақшаны қалай басқарудағы сен мәселең негізі элементарно мен айтайын жақында ғанда маға разбар болған есімде бір қыз аты айжан болсын мысалы үшін айжан жиырма бесте тараздың қызы клубника қалады сатады қарызы бар екен үш миллион екі жүз мың қарызы бар табысы апрельде бес миллион екі жүз ба сондай болған екен а кешіріңіз екі миллион сегіз жүз болған ба екен табысы содан қолына қалған қарызы уж енді ойлап тұр а значит мен бес миллионға шықсам қарыздан құтыламын тұр логически соны қарызын барын бүйтіп разбирать етіп қарасақ оказывается себестоимостьі оның миллион төрт екен миллион екі арендаға бар жүз теңге там шоколад қызға төлейді анаған төлейді мынаған төлейді и одан қоса жүз жиырма теңгені типа отдел продажаға бір қызға сататын қызға береді жүз жиырма мың теңгені береді екеуін қоссаң екі жүз сексен төрт мың теңге екеуін қоссаң ең қызығы бұлар он ба заявка түседі күніге күніге түседі он заявка оны былай ақ сөйлесесің сммд и так өзі жүгіріп жүрген ә қазір жүргізі жатқанына заявка азырақ келе бастаған өзі жүргізгенде көбірек келе бастаған енді және қара өзі жүргізе бастағанда көбірек заявка не ә, келетін еді және де өзі сөйлескенде көбірек конверсия болатын өз сөзін енді өзі сөйлес бизніс сөздікі ғой ең қызығы қараңыз айтамын да мақсатың не запрос десем қарыздан құтылғым келеді дейді анау екі екі жүз сексен төрт мың теңгені бір айға көбейтсең үш миллион төрт жүз сексен мың теңге сонда сондай теңге әшейін тура сол доходта қалып егер өзінің баяғы жұмысына оррналасса орнал, мақсатына жетеді да мақсатына жетеді ал ол дұрыстап істесе негіз сәлсәл кішгерім дұрыстап істесе жаңағы таргетін дұрыс видеоларын қараса смело уже бір миллион табысқа жетуге болады негізі смело бір милион он екі миллион теңге келедідген сөз түсіндірсіз ба қарызын құтыл сегіз миллион қалады то есть ол жердегі мәселе көп табыс табуда емес ол тапқан табысты игере алуда и осындай мысалдар өте көп та мен түсінген нәрсем ә, мынау да егер сен бір бес жүз мыңнан бір алты жүз жоғары табатын болсаң және ақша жетпей жатқан болса проблема точно аз ақша табуда емес проблема ақшаны ұстап қалуда өйткені бес жүз мың теңгені ие бола адам бір миллион теңгені смело жаратады енді көрдік 1 миллион теңге жаратқан адам екі жаратады иә екі миллион жаратқан ам жаратады мен свежий мысал берейін менен бір мартта бір қыз консультация алды ә, түсінгенім бойынша не ғойды айтпай ақ қояйын енді бір қызмет көрсетті, массаж сияқты бір қызмет көрсетті деп айтайыншы вокал сияқты сондай иә айтпай ақ қояйын қызмет көрсетеді табысы ойланып отырмық массаж мен вокалдың ортасын ондай емес ешқайсыолай емес бірақ негізі сол бағыттағы танып қояды да бес миллион төрт жүз мың теңге табысы болған февральде мартта келіп тұр маған в тапқан табысы жоқ нөл ақша болып келген а кешіңіз, бес миллион сегіз қолына қалады сегіз миллион сегіз миллион үш жүз ба оборот қолына қалады, бес миллион төрт қалу керек қағазда қолында нөл мынаны нан нананы істеп келдм н айтқан жаң, прайлама, мен табысын көбейемін деп ананы істе деп келгем айтқанмын жаңа сен мна жақта проблема табысы емес проблема стауға деп қоймай қйты с с лано сөйтіп миллион сегіз мың сауда жасап кеше буквально осы бір келді қолына қанша ба бір жарым миллион теңге не үшін жаратып үлгермей қалған жаратып үлгермей қалған ол мұғалімдік мамандық оқыған екен қазақ тілі әдебиет па оқыған екен мынаан темаға көшіп кеткен айтамын да жаным аты болсын жаңағы аты болсын условно говоря айсәуле айтамын айсәуле сен дедім да үш жүз елу мың теңге алатын мұғалімнің төрт жылдық айлығын бір айда ұстап атырсың да ақша жоқ не қана запрос мынндай кеіп запрос к қмыайды лит көп қалай конвертировать етсем болады дейді оның астындағы сұрағы ғой қалай табысымды көтерсем болады деп тұр ғой айтамын да сен сегіз миллионнан он миллион көтердің бес миллион қайда сен енді он миллион жоқ қылып ми 18 миың он сегіз миллион жиырма миллион жоқ қылып жібермейді ма ең үлкен инсайтым осы да соңғы осы соңғы екі айдағы ұм... адам қалаған суммасына жетудің жолы ол табысын көтеру емес ол қазіргі табысты дұрыс басқару мен үнемдеу жатқан жоқпын дұрыс басқару да? мен кезіндегі ііі ә, мәкен оржан біледін біз алдында айтып жүрген нәрсемі ол еды ғой ені ақшаны үнемдеуді ойлама көбірек табыс табуды ойла деп айтатынбыз ол оның үлкен несі менетінд ол, ол идеяны ше бірақ ыыы және де нәпсені жаман жақады осы ше ұнайды сол үшін бұл, популярны болыпктті ғой деймі о менің ол кезде айтқан идеялрым оа ден нда айтаушы еді ғой бәрін сырымбекмырзаның үнемде деген әңгімесі неізі дұрыс әңгіме деп да қоямын мен ше үнемде деген әңгіме ол қысу емес қой деген керек емес жаққа жұмсау екінші шансты да көп айтамыз ол туралы керек жерге ақшаны бермеу ол сараңдық керек емес жерге ақшаны жарату ол ысырап үнемдеу ысырап жасамау шынымен керек емес жері шығындар көп жаңағы алдын тура бір не бар тағы бір не бар бір ііі ә, қыз психолог <рек> имамдар мен бизнес тренлерге құпияңды айтпаңдар дейді ғой бір бауырымыз деп айтады дейді имамдар дейді да сөйтіп айтып қояды бизнес трненге айтсаң бір танысым деп айтып қояды жоқ жоқ бұл жерде разборный ңгім жоқ б л мен үшін бар ғой мен қазір миым жарылып жүр осыдан бар ғой бір қара бір ііі психолог кісі келді табысы сегіз жүз мың теңге ма сондай екен оңай емес психолог үшін сегіз жүз мың деген өте жақсы ақша жаңағы айтады табысымды қалай көтерсем болады дейді мақсаты не десем сөйтем любой қарыз болды қарыз ба екен екі миллин сегіз қарыз бар екен ең қызығы жүз елу мың теңге каммет ғой сұрақ қалай клиент санын көбейтсем болады дейді е көке деймін да астан тұрады екен психолог егер бір сағатқа жалдайтын болса екі мың теңге тұрады несі жаңағы отыз клиент болса алпыс мың теңге саған не үшін жүз елу мың теңге төлеп отырсың деймін да жүз елу мың теңге жүз елу мың табу үшін оған тағы да алты психолог жалдау клиент табу керек та и так клиенттен проблема ана жақтан түсініп отырсыз ба сондықтан да бұл жерде мен өте маған сол әр дам айта беремін да қазір шынымен де бар ғой егер сенің табысың бір миллионнан жоғары болатын болса и қолыңда ақша жетпей жатқан болса бар ғой үлкен бір сигнал жаңа айттыңыз ғой мәкесіз ше болмай жата сигнал депші үлкен сигнал но қаыса менің ә, қаржылық басқаруымда мәселе бар бұл менің басыма 15 бес рет теген таяқтан кейін алған сабағым бір сабақты ала алсам болатын еді бірақ кішкене енді қарсықтығымыз бар ол мынау маған страшно қазір осыны мен енді айта бергім келеді да сенің иә иә жүзр мың табатын болсаң проблема иә енді жетпей қалады енді шынымен датаы жетпей қалуы мүмкін бірақ енді мен былай ойлаймын да енді біз алда бастап кезеңде ақша табуды көп ойла дедік да оны жаңа кезінде кімде айтып кеткен рокфеллер қателеспесем иә ыыы жаңағыдай кішкентай үлкен шығындар емес кішкентай табыстан қорқыңдар деген сияқты ше енді адамның өсу кезеңі ол әртүрлі да ең бірінші адам табыс табуды үйренеді да табыс тапқаннан кейін барып ақшаны ұстауды үйренеді одан кейін ақшаны көбейтуді үйренеді инвестиция деген ін деңгейден и ол әр кезеңде әртүрлі ғой деймін да мысалы енді сіз қазір сондай кезеңге келдіңіз ақшаңыз бар енді сіз соны сақтап қалу несінде деңгейде деп ойлаймын әркімді ше болуы мүмкін ба солай иә ә, бірақ мына қараңыз жаңағы сіз айттыңыз ғой классикалық айтады табысты табу сақтап қалу оны көбейту деп айтады бірақ бұл жерде проблема өрт үшіншіне жетпейді үш пен төрттің арасында екі мен үштің арасында тағы біреу болу керек ол ақшаны дұрыс қолдану дұрыс жарату деп айтсақ болады дұрыс қолдану ақшаны қара табасың басын ұстап қаласың и бұны дұрыс қолдану керек ақшанышы дұрыс жарату ғой грубо говоря одан кейін барып көбейту бізде осы функт қалып кетеді дұрыс қолдану дұрыс қолдан деген өзі не ол бес жаққа бар денсаулығың бар білімің бар қабілетің бар хоббиің бар таныс бар кейбір кезде болады ыі мысалы үшін айталық ыыі мысалы үшін жаңағы ақшаны көп көбейтпей жатып ыыыы таргетолог болатын болсаң дұрыс қолдану ақша тауып келе жатсың дұрыс қолданудың бірі не болуы мүмкін сені квалификацияңды алу бос бір сертификациянды алу да мысалы үшін логически потому что сен и, не болатын болсаң ыыы ә... сертифицированный фейсбуктан сертифицированный сен таргетолог болатын болсаң сенің ай... табысың көп болады ол да көбейтудің жолында ғой сонысы ба ең бірінші ол өзінің қабілетіне салу керек та одан кейін барып жетті шет нормально болды все бір қомақты қаржы жиналды одан кейін оны көбейтсең болады жаңағы мен айтып отқан әңгіме шынымен де бар ғо бес жүз алты жүз мың теңге табатынға қатты қатысы жоқ шығар адам бірақ миллионнан жоғары болатын болса а біздің көп құдайға шүкір ііі ә, біздің енді қазір инфобизнестің ә, көмегі бар ә, басқа да әді, біздің бар басқа әріптестеріміздің көмегімен қызметімен қазір миллион табатын адамдар көбейді миллион дегені қазір менсенбейтін болды жастар әсіресе ол жастарға бағытталған әңгіме иә үш жүз төрт жүз табатын болсаң иә yeah, ол жерде енді мәселе болып қалатын шығар и то оның өзін не қылу керек сондықтан да менің қазір деңгейім ііі yeah, иә ол ол бір деңгей бірақ ыыы бұны дұрыс айтасың әке бір жағынан оны қазір тыңдап тұрған көп бауырым тыңдамайды мен бір жаңағы өз бір алатынын алып тоятынын тойып қуып алғаннан кейін енді қазір ақыл айтып жатыр ғой деген сияқты бір болып қалуы мүмкін бірақ мынау бұны ерте түсінсе е ақсы дайын болыңдар келесіңдер оған дейсіз ғой иә ол не ақылдың жолы бір дейді ғой мен жаңа ойланып ойланып өзімнің не түйгенім есіме түстіекі жылкүткі ол ыыы мына нәрсе мен нормальныймын и менің минустарым ол менің плюсым осы нәрсе осы осы ыыы бағанағы ғой енді ыыы неуверенный адам иә өзіме мен сондай адаммын иә қыздар кезінде отказ берсе жек көремін қорқасың сол үшін отказдан одан кейін жаңағы көптеген неуверенностьтің арқасында көп шешімдер қабылданды и маған өмірімде осыны сезінген кезде көзім ашылдысіз жаңа айтып ватырсыз ғой жаңағы мен ештеңе білмеймін деген кезде а мен менің минусым ол менің плюсым екен деген кезінде оған қазір соңғы кезде мен қытайға барған кезде дәлелін жаман тауып жатырмын ғой мысалы қазір қытайда тикток до того қатты дамып кеткен тик арқылы контент шығару несі бойынша қазір ненормальный болу наоборот күшті болып кетті өйткені адамдар нормальный адам тик токқа шықса қабылдамайды уже өйткені бірдей контент та да? бірақ анау бір кемшілігі бар адам шығатын болса ұстап қалады анау и сондайлар хит болып кетті қазір уже қарайсың ен қоғамдағы вроде кезінде алдар сіз кезінде айтатынеңіз ғой сол со, анау егер адамды бәрі бір аяғы жоқ болып егер сенің екі аяғың бола сен нра ненормальный не болып қаласың деген сияқты тура сондай кезең болып жатыр да и қытайда мына нәрсе да қазір пиндуды үлкен күшке айналды мысалы қазір қазақстандықтар көп алып жатыр аналардың стратегиясын о оғанғо осы уақытқа дейін alibaba компаниясындағы бүкіл платформалар бағаны қымбаттатуға ұмтылған да үнемі жұмыс бағаны қымбаттатуға сапа көбейтеді мүмкіндігінше не көбейтеді пиндоды айтқан ғой біз наоборот төмен қарай кетеміз біз арзандатуды ойлаймыз деген да сөйткені арзан нарықтағы массаның бәрін алып алған и біздің аудитория и ең пиндоды білет ол сапасыз тауар қатты сапасымен ерекшеленбейді бірақ оны аудитория соған дайын оған сөйтеді да ешкім алмаған ана нарықты алып алады ғой аналар и айтады да біздің неміз күшіміз сол арзан аудиторияға қажет тауар тауып бере аламыз болды аналар үнемі өзін ұмытылмайды мысалы ренжімейді егер сенің тауарың сапасыз деп айтса ренжімейді вообще біледі да біледі өйткені со, сол біздікі сол бағадікі біздікі баға, бізді. Біз, бізді баға қол жетімді өйткені ана аудиторияны қамтамасыз етуіміз керек болды дейді ең төмен деген и мен е біз үнемі ана менің мышлениеде анау батыстың кітаптарын оқып алып қымбатқа ұмтыла бердік қой анау мысалы де ойлаймын да не үшін мынау қытай жақтан келген қандастар бұрыннан бері нарықта жүрген орыстарды қазір былай айтан аста жүр кен өйткені олардың мышлениесі үнемі қымбаттату үлкен маржамен отыру керек еді ал мыналарды наоборот маржаны тмендеткізіп массаға шығуды ойлады да и ана екі екі стратегия қытайдың шығыстың стратегиясы батыстың стратегиясы келген кезінде мыналар жеңіп кетіп жатыр да қазірше и мен түсіндім әр нәрсенің өзінің сенің өзіңді қабылдап үйренген кезде сенің минусың ол плюсңа айналады екен да Мен өмірімде сондай нәрсе болды анау енді бір дәлел ретінде айтайын импрессионизм деген сурет стильдердің бірі да клод мана деген болған клод мана деген өте әдемі художник ол кісінің негізі проблемасы болған катаракта проблема болған катарактыда не алыстан анық көрмейтін болған бұлғыр көретін болған да алыстаншы оның минусы сол енді көргенде әрайс бір оны ал реализм деген бар реализм деген сөз анық тура өмірде қалай солай сурет сияқты сурет салу жаңағы фотодағы сияқты сурет салу бұл бір супер реализм деген бар соған форматта ал импрессионизм импрессион деген сөз сезім деген сөз ғой ол мынандай әңгіме неқылған ғой біз ііі картинкамен сезімде беруіміз керек деген әңгіме айтатын болған ғой даже тіпті иіс те бере алымыз керек деген әңгіме күрескен да адам көргенде ана басынан келіп бір ис сезіну керек деп импрессонизмдеген содан шыққан да соның несі атасы кодман ие өйткені оны алыстан көз көрмейтін болған болды сол үшін одан не сол стиль шыққан оны бір кодманның көзі анық көрсе ол шықпай атаді бәлкі де оның бір несі да минусы бұл жерде шынымен де ыы ал мәке он минусын қабылдау оңай емес мысалы тағы бір мысал айтайын бұрын мен дашкифті оқыдым ғой такиев андай адам доточный ше программаларды курстарын жасаған кезінде анан и мен өзім кейін өзімң курстарымды жасап жүрген кезімде жаңа алғаш миллион жеке бизнестегі сол кезде мен өзім жаман сезінетінмін ше ананыкін сақын салыстырамын да ташкиевтікімен бірге сөйтіп бодан кейін менде тура сондай сезім ескендір мырзамен сөйлескен кезде келді мысалы дтб да мысалы екеуміз бір өмірлік менде андай де, әр деген өзім түсініп алған нәрселер көп та бірақ ескендір мырза дәл соның ғылыми жағы көп та мысалы и ескендір мыра соны айтқан кезде Әөзім, май мен өзім е мае мен сол кезде анау сияқты кітап оқымаған ба деп өзім жаман сезіемін басқаша түсінесің ғой жаңа иә кейін кейін қарасам а қазір мен андай о мен наоборот өмірде одан да көп нәрсе көріп тастаған екенмін ғой деген сияқты андай пайда болады да кітап оны ғылыми несін білмесем де өзім түсініп ақ екенмін ол плюс екен ғой деген ана өзіме ана психологияда не бар ғой өзіндікін қабылдаупрсвое с присвояние себе деген маған вот соңғы кезде вот қатты өткен осы нәрсе менде де өзімде көп нәрсе бар екен деп қабылдай бастадым да ы мен де айтайыншы маған жетіспеген нәрселердің бірі өте маңызды нәрсе ол өте ол енді үлкен жұмыстың нәтижесі ғой енді көшеде бүйтіп бір бір подкасттан түсініп кетсек ол конечно рахат болған еді ол нәрсе ыыы негізі эгосы біз эгоны жаман эгоны сындырамын дейді негізі өте бір қате бір сөз де көшедегі екі ауыз сөз айтылатын адамдар ғой негізі эгосы жақсы адамның на здоровое эго дейді о психологияда орысшадаш эгосы сау адамның ең ә, бір көрсеткіші ол қандай білесіз ба өзінің қатесін қабылдайды ол крисканы көтереді қарап отырсаң егосы негос пісіп кетті дейді ғой ан как будтон ол негізі эгосы әлсіз адам деп айтамыз негізі эго деген ол жақсы нәрсе негізі адам эгосы сау адамның ең үлкен нәрсенің бірі ол қатені не қылады былайша айтқан кезде өзіне деген сенімділік самоуверенность самоценкасы жақсы адамның бірінші көрсеткіші ол қатесің мойындайды мәке білесіз ба мм бұл қарасаң негізі саматиаы том адам сіз сияқты мысалы біраз уақыттан кейін енді ол кезде де не болған бірақ сол солжұлдыз болған ғой енді шынымен де қатені мойындау қалап отырсаң қатені мойындау әлсіздік жаңа сіз айтып атрсыз ғой ол оңай нәрсе емес ол ол адам өзі қандай жұмыс істеу керек те ол қатені мойындау деген оңай нәрсе емес ал бірақ қалай қатені мойындайсың андай болмайды ғой психика андай болмайды ғой қатені өзіне присвоение дейді ғой иемденіп жақсылығын емдемеуге болмайды онда болмайды ма әке екеуін бірдей екеуін бірдей емденеді қателікті мойындаған адам жақсылықты та мойындайды ең қызығы айтайын ба критиканы көтере алмайтын адам бар ғой мақтағанды да көтере алмайды бөйтіп мақтаған моментті істеп отыса өзін сезініп көрсінші қазір айтн қойшы депше ондай емес сіз мақтаған моментті өзіңіз байқап көріңізші жаман сезініп кетесің ба анау жоқ ей құрсын олай емес е жоқ ой деп команда ғойдеп енді же кәсіпкерл кеіп қалады денеқастарысып жатыр иә денеқастарсып кетеді азі өзі миы не істеп жаты ене қастырсып кетеді сөйтіп жоқ е деп кетеді да то есть критиканы қабылдаған адам мақтауды да қабылдайды мақтауды қабылдай алған критиканы қабылдайды екеуі өйткені бір мес дейді оны шы оны емдене алады ал бізде ен емденбе деген тренингтер бар ғой сосын <coughs> <coughs> ол өте проблематичны негізі ше критиканы мойындау ана мәсүр жүсіп атамыз айтты деп айтатынір білмеймін н кім айтады кім рас өтірігін бірақ ана белшесіне батып күнә жасамаған ыіы ә, шынайы туе ете алмайды деген әңгіме ғой енді бұл жерде анау күнәсін мойындай амаған адам тәуе ета алмайды деген мағынаны білдіріп тұр ғой енді ол критиканы қабылдау жаңағы қателігін қабылдау түзелудің бір жолы және де ол өте бір дұрыс анау самооценкасы жақсы адамның несі ғой негізі белгісі ста әке сізді кәдімгідей деген сөз ғой иә со кезде маман ретінде клинический психолог ретінде сізге айтатын нәрсем ол өте жақсы мықты болып отыр тәке біз бар ғой біз подкастта бар ғой иә уж біраз жүре сал демн ұнап жатыыздәдеі әдемі шып жатырсыз қойшы бірекеі жо бұл жерде бүгін подкасттағылардың сұрақ туатын сияқы неге тайыр мырзада микрофон жоқ деген бұл өйткенде сұраққа жауап берді адамдар да алдағы уақытта қойып беремізәдемі әдемі болған сияқты алғашқы біздің бұл пісіміллә ттв алтын әрекет деген бұл подкаст алтын әрекет құдай қаласа енді кеше бір оқырман айтып жіберіпті қуаныш мырза ол енді басталсын бірақ үзілмесінші депші енді құдай қала үзілмейін шығармыз енді алдында т негізі мойындау керек бұл жерд мен енді спикер менің каналым біріншіден екіншіден мен былай өзім бетім былай болғаны жылтырағанымен бірақ мейрек мырзаның еңбегі ғой бұл жерде бұл әңгімені маған емес мынау кісіге айтыңыздар мейерек мырза бұл жобаның бас аяғысында жүрсін деп енді мкең құдай қаласа осындай болса аман есен болса ыыы ниетіміз ең бастысы бар аман есен иә ұзағырақ жасау комментарияға иә жазсын не үшін сіздерге ттв ұнайды yeah. не үшін осы уақытқа дейін қарап жүрсіздер соны жақсылап комментарияға жазып кетіңіздер біз де түсінейік өйткені кейде маркетолог үшін ең бірінші нәрсе клиенттін түсіну дейді ғой сол сияқты сіздердің қандай мақсатта қарап жүрсіздер не өтеді сіздерге не үшін біз жалғастыруымыз керек осыны бір жазсаңыздар жаңа мақтау деп жатырмыз ғой беріңіздер и біз бірақ шынайы түрде өзіңіздің неңізбен беріңіз көзқарасыңызбен шынымен өзіңіз не әсер етіп жатыр біз соған қарап ары қарай алдағы уақытта да осыны түрлендіріп жақсы жағынан дамытып ары қарай жасауға ниетіміз бар ә, ең әдемі ұнаған үш комментарийға ә, Дуа мырза қарап таңдайды үшеуіне қол қойып біздің екеуміздің кітабымыз бар біздің симфония қалған шығар болса бір бизнес симфония деген кітапты қол қойып мерек есімдеріңіз жазып диаш мырзаның қолын қойып менің қолымды қойып сіздерге жібереміз рахмет әдемі әке рахмет алла разы болсын күшті ұнады маған өзіме ұнады рахмет жалғасын тапсын сау болыңыздар